Армысыздар ала орнасында жаңалықтар студияда Мадина Ерқызы. Алдымен аңдатпа. Мектеп оқушылары тек білім алумен ғана шектелмей, шығармашылықтарында шыңдай түсуде. Осы орайда Абай атындағы оқу ордасында жас ақын өнер үйірмесі жұмыс істеп келеді. Бұл тақырыптың реңінде толығырақ мен Айдын Шекенов баяндайтын боламын. Конькимен жүгіру спортынан Қазақстан Республикасының біріншілігі биыл Қостанай облысында өтіп жатыр. Алдағы екі күнде өзара мықтыны анықтайтын болады. Мен Аслан Бияхмет бұл туралы кеңірек тарқататын боламын. Қазақ газетіне 110 жыл. Бүгін отаршылдық құрсауындағы қазақ ұлтын өркениеттің кезекті белесіне жетелеген азаттықтың алғашқы қоңырау атанған әйгілі қазақ газетінің жарық көргеніне 110 жыл толып отыр. 1913 жылдың 2 ақпанында қазақтың маңдайына ақ боз үйін мөр таңбай етіп басқан қазақ газеті жарық көрді. Қазақ журналистикасының тарихында демократиялық өркениетке ұмтылған күрес шежіресінде осы күннен бастап есептеуге болады. Олай дейтініміз, қазақ газеті сол кездегі биліктің халықты өз саясатына ұйытып ұстайтын насихат құралы емес, қоғамдық ақпарат құралы ретінде пайда болды. Газет алғашында 3000 таралыммен жарық көрді. Алаштанушы Сұлтан Хан ақылының дерегі бойынша кейбір сандар ел арасында тіпті 8000 тиражбен тараған. Газеттің жекелеген нөмірін бағасы 5 тиын болды, ал саны 1161 теңгеге тең болған екен. 1918 жылдың аяғында газет жұмысын тоқтатты. Мамандар Қостанай облысында ауаның ластану деңгейі жоғары деп дабыл қағып отыр. Әсіресе облыс орталығы мен Рудный қаласының экологиялық жағдайы мәз емес. Басты себеп желдің соқпауы, жылу құбырларынан дамылсыз будақтап тұрған түтін. Толығырақ келесі сюжетте. Қазгидрометтің мәліметінше Қостанайда соңғы 5 жылда ауаның ластану деңгейі ең жоғары межені көрсетіп тұр. Мамандар нақты себебін айта алмаймыз дейді, бірнеше фактор әсер етуі мүмкін. Әсіресе Қостанай мен Рудный қалаларында ауа тым лас. Ал жалпы облыс бойынша көрсеткіш орташа. Ресми директор бойынша Қостанай қаласында ластану ұсақ түйіршікті шаң есебінен жоғары деп бағаланады. Кейде тіпті жиі шекті көрсеткіштен асып кететін жағдайлар да болады. Яғни 20%-ға барлық бақылаулардың нәтижесінде шекті рұқсат етілген концентрациядан асып жатады. Облыста бүгінде ауаның ластануын бақылайтын 10 станция жұмыс істейді. Оның 4-еуі Қостанай қаласының шегінде, 2-еуі автоматты. Онда мониторинг тәулік бойы жүреді. Деректер 20 минут сайын жаңартылып отырады. Сондай-ақ Рудныйда 2, Лисаковск, Арқалық, Жітіқара қалалары мен Қарабалық ауданында бір-бірден орнатылған. Соның ішінде Рудный қаласында жағдай мәз емес. Рудный қаласында да ластану деңгейі жоғары. Көбіне көміртек оксиді есебінен осындай нәтиже көрсетеді. Мысалы, Жас-Гвардия көшесінің маңында жеке сектордағы үйлердің көбісі жер үйлер. Көбісі 5 сағат отын тұтатады. Мұржадан шыққан түтін аязды күндері жел болмаған соң ауа тазармай тұрып қалады. Көміртек оксиді көрсеткішінің көтерілуіне басты себеп болады. Оған қоса жылдан жылға автокөліктің саны да артып келеді. Дегенмен ауаның ластану деңгейі әсіресе қыста жоғары межені көрсетеді. Сондықтан Қазгидромет мамандары бұл мәселеге қоғамның назарын аударуын сұрайды. Диар Ахмешин, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров балалардың қандай жағдайда ұлттық қордан қаражат ала алмайтынын айтты. Үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров балалардың есепшотына түсетін ақшаға салық салу жоспары жоқ екенін айтты. Егер бала азаматтығын өзгертсе, онда ол бұл қаражатты ала алмайды, олар басқа балалар арасында бөлінеді. Егер азамат тұрақты тұруға көшіп кетсе, бірақ 18 жасқа дейін азаматтығын сақтаса, Қазақстан азаматы болса, бұл ақша оның өзінде қалады, деді министр. Аймақ жаңалықтары. Рудныйдағы аттракцион ісі бойынша сотталғандар тағайындалған жазаны жеңілдетуді сұрап отыр. Бұрынғы әкімдік қызметкері және жеткізуші кәсіпорынның заңгері оларды мемлекетке бірнеше 100 миллион теңге шығын сомасын төлеуден босату туралы өтініш білдірді. Сот шешімі сондай-ақ көшеде балаларға түсініксіз қызығушылық танытқан ер адамды іздеу және басқа мемлекеттің астанасында Қостанай ұрысын ұстау туралы біздің келесі бейнематериалымызда. Арқалықта күдікті белгісіз ер адам балаларды аңдыған. Оқиға көшедегі бақылау камераларының объективіне түсті. Бейнежазба Арқалық.Ньюс Инстаграм арнасында орналастырылған. Кадрлардан ұл мен қыздың аулалардың бірінде келе жатқанын көруге болады және ер адам оларға жақындаған. Бір кезде ол балаларды тоқтатып, баланың аты жөнін сұрап, қолын ұстап өзіне тартқан. Реакцияға қарағанда ол балаларға таныс емес екендігі көрінеді. Әпкесі інісін белгісіз адамнан алыстатып үлгереді де көшеге бұрылып тез адыммен алып кетті. Бірақ ер адам олардың арттарынан еріп жүре берген. Ол жақын жерде өтіп бара жатқан ересек адамдарды көрді.
көргенде ғана артта қалады. Каналдың мәліметінше балалар қаланың білім беру орталықтарының біріне жүгіріп енген. Қазір бейнелер полицияда зерттелуде, жедел қызметкерлер күдікті қала тұрғынын іздеуде, бірақ бұл факт бойынша құқық қорғау органдарына ешкім өтініш білдірген жоқ. Іздеуде жүрген қостанайлық басқа мемлекеттің астанасынан ұсталды. Қостанайлық жедел уәкілдер қылмыстық жазадан қашқан қылмыскерді іздеу үшін Мәскеуге сапарға жіберілді. Ер адам 3 ай бойы жеке адамға қарсы бірнеше қылмыс жасалғаны және аймақ аумағында басқа біреудің мүлкін ұрлағаннан кейін жасырынып жүрген. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында қостанай полицейлері ресейлік әріптестерімен бірге қазіргі уақытта Мәскеудегі тергеу изоляторының бірінде жатқан қашқынды ұстады. Оны Қазақстанға экстрадициялау жөніндегі құжаттар дайындау жүргізілуде. Қостанай облысының полицейлері өткен жылы ғана іздеуде жүрген 100 адамды тапты. Олардың жартысына жуығы көрші мемлекеттің аумағында жасырынуға тырысқан. Рудныйдағы атышулы аттракцион туралы істің қатысушылары жоғарғы соттан 2020 жылы тағайындалған жазаны жеңілдетуді сұрады. Жанжалдың өзі 1.5 жыл бұрын басталған. Кішкентай желдің әсерінен жаңа аттракциондағы стендтер шайқалып, тіпті аударылған. Оқиғалар қайталанды. Кейінірек аттракцион ресей емес Қытайда 2 есе арзан баға сатып алынғаны белгілі болды. Нәтижесінде айыпта мәліметтері бойынша құрылыс бөлімінің бұрынғы басшысы Дінмұхамед Тілеуов пен сот төрелігінен жасырынған мердігер Хамид Тихаев бюджеттен 167 миллион теңге ұрлаған. Шенеунік 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Мердігер фирмасының заңгері Александр Ковальчук 8 жылға сотталды. Басқа эпизодтар бойынша Тілеуовке көмектескен тағы 5 адам сотталды. Жоғары сот әкімдіктің бұрынғы қызметкерлері жобалы компаниясының басшысынан 200 мың теңге көлемінде паралы фактісіне қарсы шықты. Сондай-ақ сотталғандардың екеуі де мемлекетке 330 миллион теңге көлемінде залал төлеу міндетін жоюды сұрады. Жоғары соттың қылмыстық істер жөніндегі алқасына өтініш хаты қарау нәтижесінде сотталғандарға қанағаттандырудан бас тартылды. Өйткені апелляциялық соттың Қостанай облысы әкімі аппаратының атына залалды бірлесіп өндіріп алу туралы шешімі негізді болды. Мектеп тек білім беру мекемесі ғана емес, сонымен қатар өрендердің бойға біткен қарым-қабілетін дамытып, өнерге баулып, жан-жақты тұлға қалыптастыратын қайнар бұлақ алтын ұя. Осы орайда ағарту нысандары қабырғасында жұмыс істейтін алуан түрлі үйірмелер саналы ұрпақ тәрбиелеуге өздерінің үлесін қосып келеді. Шәкірттердің шығармашылығын шыңдайтын кезекті келелі бастама жайында тілшіміздің репортажынан біле отырыңыздар. Абай атындағы жалпы білім беретін мектепте жас ақын өнер үйірмесі жұмыс істейді. Ашылғанына 2 жыл болған. Осы күні ондағы 10 шақты бала өздерін өлең өлкесінің өкілдері ретінде таныстырады. Яғни жыр жазып ақын болу жаныма жақын деп санайды. Ал оларға тек Тобыл Торғай өңіріне ғана емес, тұтас елімізге танылып үлгерген айтыскер ақын өз білген түйгенін үйретеді. Ешкімде өзіміз білеміз, туа салып ақын болып кетпейді. Барлығы да енді жүре-жүре қалыптасады, көшіреді, түсіреді деген қазақтың жас сөзімен болашақта үлкен бір ақын болмаса да бір әйтеуір қара өлеңнен хабар бар, бір азамат қалыптасу басты мақсатымыз. Енді осы бағытпен қажырстанда жұмыс істеп келе жатырмыз. Жас таланттарға жол ашатын үйірмеге 2 ауысымда оқитын шәкірттер аптасына 3 мәрте келеді. Тәлім алушылар тізімінде тек айтыскерлер ғана емес, жазба ақындар да бар. Болашақтың іргесін балашақтан қалыптастыра бастаған өрендер тырнақалды туындыларын бірқатар жұмыс жайларында мәлім етіп, жүлде алып та үлгерген екен. Абай оқулары, Ахмет, Мариям оқулары деген сияқты одан басқа көптеген оқуларда бірінші, екінші, үшінші орынды жүлделі орындармен жүрмін. Негізінен маған ақындық осы өзімнің ойымша әкемнің нағашы атасынан дарыған деп ойлаймын, өйткені ол да үлкен ақын кісі. Көптеген нелері бар, кітаптары бар. Мен осы жас ақын осы үйірмесіне қатысып келе жатырым. Бір жылдай уақыт болды қатысып жүргеніме. Осы домбыраны игеріп жатырмын, үйреніп жатырмын. Болашақта домбыра тартып ақын болуға ниетім бар. Үйірме жұмысы барысында оқушылар ақындық өнердің тарихына шолу жасап, өлең құрылымын талдайды. Үйқас пен мақамның не екенін ұғынады. Шамалар келгенше сөзімен сазын үйлестіріп, жыр құрайды. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы деп Абай айтқандай, Абай атындағы мектеп оқушылары өлеңге сөздің патшасы деп қарайды. Оны да Абай айтқан. Асылында Абайдан артық айтатын адам жоқ Қазақта. Валерий Тощев, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мамандандырылған күзет облыстың кейбір мектептерімен колледждерінде пайда болды. Жалпы саны 700 адамнан асатын білім беру объектілерінде тәртіпті лицензиясы бар фирмалар қамтамасыз ететін болады. Осы мақсатқа облыс бюджеті 94 миллион теңге бөлді. Енді мектептермен колледждерде күзет тәулік бойы жұмыс істейтін болады.
Мамандандырылған күзет аймақтың 17 колледжінде және 91 мектебінде жұмыс істейтін болады. Бұған Қостанай, Рудный, Арқалық, Лисаков білім беру мекемелері кіреді. Облыс аудандарында бұл қызметкерлер мен білім алушылардың ақсаны 700-ден астам ұйымдарға қатысты. Қостанайдың 25 мектебінде арнайы күзет өз міндеттеріне кірісті. Қалғандарында конкурс рәсімдері жүргізілуде. Нөмір 7-ші жалпы білім беретін мектепте күзет кешеден бастап жұмыс істейді. Негізгі міндеттерге оқушылардың мектепке болу қауіпсіздігін қамтамасыз ету, мектепке бөгде адамдардың кіруіне жол бермеу, іргелес аумақты аралау жүзеге асырылады. Егер құқықтарды бұзу жағдайлары туындаса, алдын алу шаралары қолданылады. Людмила Батура байқауда жеңіске жеткен компания Қостанайда екенін айтты. Олардың мектебінде күзетті ауысыммен 3 адам қамтамасыз етеді. Ауысым үшін күзетші аумақты бірінші ішінде және сыртында айналып өту керек. Қандай да бір төтенше жағдайда оның міндеті дабыл түймесін пайдаланып жедел әрекет ету, арнайы қызметтерге хабарлау. Күзеттің бақылау аймағында объектінің материалдық құндылықтарын ұрлауға және бүлдіруге жол бермеу керек. Өз міндеттеріне кіріспес бұрын барлық күзетшілер арнайы дайындықтан өтті. Бізге терактардың қалай болатынын, терактың алдын алуды үйретті. Мысалы, күдікті заттарды алаяқ пакетті қалай қарау тәртібін дереу ескертіледі. Тағайындалған телефоннан қоңырау шаламыз. Таңат Кентаев өзінің міндеттерін бірінші күні бастағанын айтты. Ол карточкасы жоқ бөгде адамдардың барлығын тоқтатады, олардың келу мақсатын біледі және адамның деректерін жазады. Аймағымыз қысқы спорт түрлерінен жарыс өткізуге қолайлы. Бұлай дейтіміз ауа райынан емес, стандартқа сай келетін мұз айдынының болуынан. Дәстүрлі түрде бұйылда Қостанайда конькимен жүгіру спортынан жарыс өтуде, Қазақстанның чемпионын анықтайтын жарысқа 9 облыстан 150-ге жуық спортшы келіп отыр. Толығырақ жарыстың ашылу салтанатына қатысып өзге облыстан келген спортшылармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Аслан Бахметтің материалынан көріңіз. Конькимен жүгіру спорты бойынша Қазақстан біріншілігі бұл Қостанайда өтіп жатыр. Бұл байқауға алшақынан да спортшылар келген. Олар алдағы екі күнде өзара мықтыны анықтайтын болады. Ашық аспан астындағы жарыс бүгін басталды. Бұндай алаң тек Алматы, Астана және біздің қаламызда. Халықаралық жарыстардың барлығы қазіргі уақытта ашық аспан астында өтеді. Қазақстан айттым ғой және қыздар, ұлдар, кіші топтағы қыздар мен ұлдар, орта жасөспірімдер және жасөспірімдер арасындағы жеке командалық Қазақстан Республикасының чемпионаты. Өздеріңіз білесіз, Қазақстан Республикасының чемпионаты еліміздегі ең дәрежелі, ең мықты жарыстардың бірі екен. Бүгінгі мына төрешілеріміздің сапасы осы жарыста 15-16 төреші жұмыс атқарады, соның ішінде 8 төреші халықаралық дәрежедегі төрешілер. Қысқы спорт түрлері жыл санап дамып келеді. Бұл спорт Қостанайда да кенже емес. Өйткені қазір республиканың құрамына кіретін спортшылар бар. Ал бүгінгі жарыстың ең ұзақ қашықтығы 1500 метр болмақ. Ал кіші буын 500 бен 1000 метр аралығын жылдамдыққа бағындырмақ. Жарысқа келгендер көп. Қазақстан бойынша барлық стандартқа сай келетін республикалық деңгейде жарыс өткізетін мұз айдыны жоқтың қасы. Жақсы, ашық аспан астындағы мұз айдыны Қостанайда да бар. Дәстүрлі түрде жарыстар болып тұрады. Жарысқа қатысушылар мұздың сапасы өте жақсы деп баға беруде. Өзге облыстан келген спортшылармен тілдесу бұйырды. Олар бұл додаға тыңғылықта дайындалып келген. Мен бұл жарысқа Петропавл қаласынан келдім. Жарыстың барлық кезеңін жеңіп шығамын деген үміттемін. 4 жылдан бері айналысып келем, мұз өте жоғары сапада. Жарыс алдағы 2 күн бойы жалғасып мәреге бірінші келгендер Қазақстан чемпионы атанады. Өңірдің спортшылары да додаға тас түйін дайын. Қостанай облысында конькимен жүгіру спорттан Қазақстан Республикасының біріншілігі өтіп жатыр. Бұл додаға 150-ден астам спортшы өңіріміздің 9 аймағынан келіп жеткен. Алдағы уақытта ашық аспан астында 2 күннің ішінде өзара мықтыны анықтайтын болады. Аслан Бахметов, Виктор Баташко, Алау телеарнасы. Қостанай облысының Ресей Федерациясы мен шекарасында тонналап жуа тиеген жүк көліктері ұзын сонар кезекте тұр. Кәсіпкерлер өнімдерін көрші елге тасымалдау үшін өткізулерін талап етеді. Себебі қолдарында бірнеше күн бұрын алынған рұқсат қағаздары бар. Алайда елімізде пияздың экспортына 3 айға тыйым салынған болатын, бұл туралы алдын ала 10 күн бұрын ескертілді. Сондықтан ауыл шаруашылығы министрлігі қазір шекара сыртына жуаның шығарылуы мүмкін емес екенін айтады. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.